негізі сәресін ішпеу оразаны ауырлатып қоюы мүмкін, кексі барлығын емес, кексілерге да. Сол себептен сәресіне атүсті қарау, мысалы сәресін мен мынандай деген пікір естіп қалдым, сәресіне тұрмай ақ мен бекіте берсем жақсы бекітеді екен деген сияқты, өзіне сондай бір жаңағы жағдай жасап қойған да. Осыған қатысты не дейсіз? Екі қырынан да қарастыруға болады. Жаңа сіз айтқан қырда да бар, кейбір жақтарда бар. Кейбір адамдар мен сәресіге тұра алмай қалдым, енді ораза ұстамауым керек екен деп сәресін ішпедім, бейне бір парызды атқармай қалдым, мен сол күні ораза ұстамаймын дейтіндер адамдар да бар. Сондықтан сәресінің өзінің әр нәрсесінің өзінің бір хикметі бар, даналығы бар. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам сәресінің уақытысында су болса да аздап ішіп алыңдар деген. Неге десеңіз, қарап тұрсаң ислам дінінің бұйрықтары, әмірлері мына ең мықты адамдарға арналған емес, орташа. Ең төменгі, минимальный адамдар істей алатын деңгейге. Негізі істей аламын десе, Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам өзі негізі висал оразасы дейді. Күндер бойы арқасынан ұстамай, ауыз ашпай ұстай беретін оразалар болған, бірақ айтады, сендер көтере алмайсыңдар. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам кейбір сахабалар келіп сұрайды, я Расулаллах, маған бір ораза, мынау бір айда бір жылда бір ақ ұстайтын ораза аз дейді маған. Сіз мына екі айда бір айдың ортасында ұстай дейсіз, үш күн, ол аз дейді маған. Дүйсенбі бейсенбі ұста дейсіз, ол аз маған, я Расулаллах, мен одан да көбін істей аламын дейді да. Енді ондай адамдармен басқа адамдарға ол айтасыз, сен болмай бара жатсың ғой Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам, болмаса сен дәуіттің оразасын ұсташы дейді. Одан асқан енді ораза жоқ. Ол қандай ораза? Бір күн ұстайсың, бір күн ашасың, бір күн ұстайсың, бір күн ашасың. Жыл он екі ай, иә? Иә, жыл он екі ай. Алты ай бойы ораза ұстайды. Ол алты ай бойы ораза ұстайды. Ал мына ораза енді алты ай бойы ұстауға жұрттың бәрінің шамасы келе ма? Иә. Шамасы келмейді. Ал Пайғамбарымыз ауыз ашпай ұстау. Жаңағы кейбір кісілер баруы мүмкін, қуаты бар, барғанда қарапайым адамдар бар ғой. Мысалы бір тамақ, бір мысалы мезгіл тамағын шамаса өзі қалтырап дірілдеп кететін адамдар бар. Сол үшін Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам айтқан, сәресіге тұрыңдар, сәреседе береке бар. Мысалы түнгі тахаджуд намазына, күндізгі ұйқыны ұйықтап алып бір дайындалғандарың секілді, күні бойы ұстайтын оразаларыңызға да сәресі ішіп қуаттанып алыңыздар дейді. Өйткені сәресі кәдімгідей адамға қуат береді. Қуатты жаңағы ақуызды тамақтар жесеңіз қуат береді. Бір шетінен жаңа бастап жүрген адамдарға жаңағы қатты қиналмай оңай ұстауына көмектеседі. Сондықтан сәресі де бір шетінен тамақ ішіп тәнге қуат беру бір жағы бар. Екінші, Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам сәресінің уақыты нағыз мына тахаджудтың уақыты дейміз ғой. Тахаджудтың уақытысы түннің үштен бір бөлігі аллаға жақындайтын, алла тағала айтады, сол түннің бір уақытында түсіп пенделерім жоқ па, менен сұрайтын, мен не ауырып жатқандар болса шипа берейін, жаңағы денсаулық жоқтарға денсаулық берейін, жағдай жоқтарға жағдайын беріп жақсартайын деп айтатын сондай кезең, дұға жасайтын кезең. Сол үшін сәресізде тұрып бір шетінен дұға жасап дайындалсаңыз, бұл енді мына жеңіл келу, қиын келу деген мәселенің бәрі психологиялық мәселелер. Жаңа Дәулет ағамыз айтып кетті ғой, адам қиналамын деп қиналатын болса қиналып қалуы мүмкін. Ал адам ешқандай қиналмаса, жаңағы жай күндері айтып отырмыз ғой, жай күндері әп ішпесеңіз қарның шұрқырап қоярға жер таппай кетесіз. Ауызашардың кезінде әбетіңізде завтракты да ішпейсіз, әбетті де ішпейсіз, ешқандай мазаламайды. Алланың берекеті ғой. Иә, сондықтан да бұл жеңілдету үшін бір шетінен Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам айтқан, кез келген адам көтере алмайды, сондықтан сәресін ішіңдер деген. Сәресі ішу парыз емес, бірақ сәресі жаңағы екінші қыры бар да, сәресін ішпей қалдым, сондықтан бүгін ораза ұстамаймын, мен сәресін ұйықтап қалдым деп тамақты іше беретіндер бар. Бұл жерде алла ұстаз, ана мен бір кітаптардан оқығанда бұл енді мынандай бір хикметін сездім да. Бірінші, енді жаңағы сәресі ішу үшін сен ұйқы мен жалқаулықты жеңесің да. Тұруың керек қой. Тұрып ұйқы мен жалқаулықты жеңесің. Бұл өзіңнің нәпсіңе бірінші күрес ашасың. Сонан кейін екінші, ана таңғы памдат намазының уақытысын өткізіп алмау үшін де бұл керемет бір орай да. Сәресі ішуің керек. Сәресі ішіп болғаннан кейін ауыз бекітесің да памдат намазды оқисың. Бұл жаңағы екінші. Одан кейін тағы мынандай бір үшінші ерекшелігін айттым. Басқа дінде, басқа халықтарында оразасы бар екен, бірақ олар сәресін ішпей ұстай береді екен да. Сәресін ішпей жалғыз ұстай береді екен. Ал енді мұсылмандарға арналған оразаның бір хикметі, бір ерекше бір белгісі сәресіден басталады екен. Қандай керек. Әрі ерте тұрсаң, жаңағымыз айтқандай тахаджуд оқып аласыз, түнгі намаз, иә, қандай керемет.